жандарыңды пида қылдыңдар ғой, бәрің дұрыс па? Алтын уақыттарыңды пида қылдыңдар. Целый ден отырдыңдар телефонда, ұйықтаған жоқсыңдар. Бәрің стресс қабылдадыңдар. Шавкаттың жеңісі үшін. Ал Шерзат пен қазақтың балаларының өлімі үшін сендер стресс қабылдап атқан жоқсыңдар ма? Жігіттер? Шығар. Енді не істейміз? Ағарай не істейміз, Нұреке, соны айтыңыздар маған. Аналарға айтыңыздар, қыздарға айтайық. Ана елден есігін ашса, есігін, тесігін ашса, тесігінен қашсын ба қазақтың қыздары? Белдерін ауырт, не алады олар туып? Енді Айка, бізді қазір ең жоғарғы мәселе жаңағы өзіміздің шешімізді айтып, жаңағы неге шығайық деп отырмыз ғой. Сол ғой ең бірінші мәселе. Ал қазір жаңағы тиктоктағы жаңағы анау Шавкат Мұқат, оны неге қарамаймыз? Мен мысалы міне қасымда қазір 10 адам отыр. Мен адам болып шығамын. Оның тағы мәселе, Нұреке, мәселе шығу, мәселе о жерге шығып қырғын. Мәселе көршінің Грузияны қараңыздар, міне Кореяны қараңыздар. Тағы қай қалды? Сирия алды ма өзінің несін? Қай жақ алды бүгін? Мысал үшін. Сол елге ұқсап тәртіпті бұзбай, мынау бассыздықтың тоқтауы бола ма деп үйлеріңізден шығуға болатын шығар? Нет, просто киім таза да қазір. Нұреке, сіз ана киім таза деп үйдеп айтпаңыз. Бұл халық үшін. Қазір мысалы үлкен буындар, жас буындар шықпайды, мысалы 20-дан төмен балалар шықпайды. Олар өйткені қорқады. Қазір шығатын кімдер? Сол жаңағы зорлық зомбылық көрген адамдар, 91-ден бері қарай көрген қиыншылық көрген. Мен деген өзім батыс қазақстан облысы Оралда тұрам. Жаңа айттым ғой, мен бұрын деген Құлсарда тұрдым. Білсеңіздер, Атырау облысы Жылыой ауданы Құлсарда тұрдым. Егер де Алла сақтасын, осындай Атырау облысында, Жаңаөзенде, Ақтауда, Құлсарда осындай случайлар болмай ақ қойсын, болған жағдайда бар ғой, ауызбіршіліктер деген мықты негізі ол жақтың. Дұрыс болып шығады. Мен деген бұл Шерзаттың ауылдастарының, жерлестердің ауызбіршілігі жоқ деп жатқаным емес. Әлбетте болар Шерзаттың несіне көмектесіп жатырған, біздер енді алыстау боласын білмейміз ғой. Бірақ көп жаңағыдай 70%-тің бір 30-40% шығар. Демек, дегенмен артына ілесетіндер кішкене аздау болып тұр, көрдіңіз ба ол жерде. Нұреке деген астына шығып ше, жаман қатын құсап бөжілдеп отыр, үстім киімім таза деген. Сендердің киімдерің таза шығар, бірақ сендердің жас ұрпақтардың алдында арларың таза емес. Сендер жас ұрпақтың бұлыңғыр болашағын жасап бердіңдер, зұлымдықты жасап бердіңдер. Осы киімім таза, қарным тоқ, қойнымда қатыным бар дегеннің кесірінен жастарды жалмап баратсыңдар. Үнсіздіктеріңнің кесірінен, бір тамағым, бір татағым дегеннің кесірінен сендер сол қасиеттерінің кесірінен жастарды жалмап баратсыңдар. Түсініңдер ма, Нұреке? Дәл, осындай қасақана қылмыстың баласы қызы құрбаны болып еңіреп атқан ата-ананың күні сенің басыңа түссін, Нұреке. Киімің таза болмақ түгілі, киімің бриллианттан, алтыннан болса да, ана әке сияқты қасіретте болыңдар, түсініңдер ма? Қарғамайын десем, жалмауыз болған қазақ болып баратсыңдар, жастарды жалмап. Қарғайын десем, жалғыз қазақсыңдар. Бірақ үнсіз отқандарың, мына Алланың өзі айтқан, зұлымдыққа қарсы күреспеген кісінің жәннатта орны жоқ. Елдеріңіздегі Нұреке қойша айқалай бермей. Елдеріңізде зұлымдық жайлап кетті. Зұлымдықтың бәрін көріп атқан жастар, соны үндемей отырсыздар. Нұреке, түсініңіз ба? Алмас. Менің атым Алмас болады. Тәте, сіз дұрыс айтып отырсыз. Негізі көп кезде біз қазақ екенімізді, намысымызды, рухымызды, қайдан шыққан тегінімізді ұмытып қалып жатырық. Негізі қазақ деген бұндай болмаған ғой. Қазір қазақтың билеу саясаты, қазақтарды билеу саясаты қатты өзгеріп кеткен да, потому что біздің Қазақстанда определенный бір саясатпен билеп жатыр да. Діннен айырып жатыр, тілден айырып жатыр, мәдениетімізден айырып жатыр. Телевизорде көретініміздер тек қалаулым, өсек пен төсектің әңгімесі. Ешкім ол жерде рухани байлықтар туралы ешқандай рух беретін еш нәрсе айтып жатқан жоқ. Мектебімізде де айтып жатқан жоқ, мешітімізде де айтып жатқан жоқ. Барлық жақтан ауыз жауып тастап жатыр. Жігіттер, мықты жігіттер жоқ емес, бар шығып жатыр, біртіндеп бараттап, аппаратта, подвалға аппаратта сындырып тастайды, бытшын қырып сындырып тастайды. Сөйтіп оның қалғандары көреді да, қалғандары қорқып қалады. Ал қалғандары шығайын десе, қалғандарының кредиті бар, бала шағасы бар, қорқытады. Көбісінің
госслужбада жұмыс істейді, через солар арқылы шығады, жан жақтан қысады. Ал соның бәрін істеп жүрген тоже қазақтар да. Бұның барлығы бізде саясат, сондай орыстар кәдімгі бізге определенный кезінде мынандай Сталиндер биледі ғой, дәл сол саясатты қайтып өзімізге қолданып келе жатыр. Бірақ осының бәрін қолданып келе жатқан өзіміздің қазақтар. Сіз бәрін дұрыс айтып жатсыз. Мен кеше түнгі сағат 4-терде ма 5-терде естідім, кім Шерзаттың ағасы қайтыс болған туралы, сол жақтағы ментбалдардан. Сөйтіп естідім да мен ойладым, сот жақындап келе жатыр, может сотқа бұл основной бір куәгерлердің біреуі ғой, сол үшін просто алдап шақырып алып. Ашық сот болатын болды, сәрсенбі күні деп жариялады ғой. Жоқ, сәрсенбі күні болатын сот, ол басқа сот, сіз қателесіп отырсыз, ол басқа сот. Ол соттың әлі несі біткен жоқ, дело біткен жоқ, дело прокуратураға өткен жоқ әлі, следственный действие болып жатыр. Прокуратураға келесі январь-февральдарда өтеді, сосын соттың уақытын официально айтады. Сот әлі, ол сот емес, ол просто басқа сот. Эгоист болып кеткенбіз да, потому что мен осыдан 4 жыл алдым, мен де туған бауырымды 6 бала жабылып ұрып кеткен кезде мен кәдімгі бір өзім жалғыз қалып кеттім да, бүкіл неге күресіп, не деген прокурорларға ата-аналары, туысқандары, депутаттар келіп алдыма не істей аласың сен бала деген сияқты алдыма келіп айтқан кезде кәдімгідей намыстанып кеттім, айтып тұрған өзіміздің қазақтың балдары да, қазақтың кісілері. Бірақ Құдай Алмас, қарашы, сен қоғамдағы, біздің қазақ қоғамындағы әділетсіздіктің құрбаны болып отырсың да, мына қазақтың бәрі сен секілді құрбан болған кезде ғана ояну керек па? Сен сол әділетсіздік таппағаннан кейін ояндың. Мен де 7 жыл бұрын әділетсіздік таппағаннан ашынып барып шығып жатырмын, например. Сен де сонда 20 миллион қазақтың бәрі бір әділетсіздіктің құрбаны болған кезде ғана ояна ма? Өздері ойлаңдаршы. Просто бағана айтып жатырмын ғой, бізде сол саясат қой барлығын бүлдіріп тастаған. Бізде не деген рухты мықты жігіттер бар, айтыңызшы, қаншама адамдар түрмеде отыр. Олар не істейді? Барады, роудыға апарады сындырады, түрмеге апарады сындырады, подвалға түсіреді сындырады. Или бала шағамызды алып, көшіп кетейік ана елден. Болмаса бәрін жинап алып, жандарын қинағанша өртеп жіберейік. Айтыңдар, не істейік? Қазақтың аналарына не айтасыңдар? Сәлеметсіздер ме? Қалдарыңыз қалай? Мен ойымша, мына кешегілде Ресейдің президенті келіп кетті ғой, байқасаңыздар, осы Ресейден орыстар какой-то бір Қазақстаннан келіп заң шығарса, обязательно халықты шалғытатын бір қылмысты оятады. Байқайсыздар ма? Мен осы көзде сезіп жүрмін. Қараңыздаршы, кеше Ресейдің президенті келіп үлкен 2 мектеп салады деп еді, адамның бәрі ұрыс жанжал көтеріліс деп жатқанда, мынау Қаржаубайдың інісін өлтіріп кетті. Бұл сәйкестік қой, бұл сәйкестік қой. Бір какой-то заң шықты ма, сол заңды олар жүзеге шығару үшін адамдарды пайдаланады, ойын бұзады басқа жақ қарай. Енді ертең бұлардың мақсаты қазақты Ресейге қосу болып тұр ғой, білесіздер оны? Ертең біз өйстіп, мен отырам шашымды жайып шылап, өйстіп отырған кезімізде қазақты Ресейге қосып жіберу керек, соны жасайын деп отыр. Екі факт айтып кетсем бола ма? Қазір мынау хат жазып кетті ғой Шерзаттың ағасы. Шерзаттың ағасы хат жазып кетті ғой. И хатын байқасаңыздар өте сауатсыз жазған да, и 12-ден 49 кеткенде жазған. Ал бізге хабарламаны 8-9-дарда беріп отыр. Ағасының телефонын Айниян ұрлап кеткен давным-давно. Иә, мысалы да 12:49-да жазған түнгі, бірақ 8-9-да хабарлама беріп отыр барлығына. Ал оған дейін ағасы әрекет істейтін еді ғой, көтеретін еді ғой, полициясы бар ма, уже 24/7 күзетте тұрған объект. И ол жерде ешқандай істеген жоқ. И екіншіден, мына үйін өртеп кеткен кезде де бізде неге болып жатты ғой анандай АЭС соғамыз деп жатты ғой. И АЭС соғамыз деп жатқан кезде как раз үйін өртетті, шулатты. И білесіз ба, сол үйді кәдімгі профессионалдар істеген, перчаткамен, аккуратно, новый бензобактар қолданған. Кәдімгі ананы простой адамдар істеген, или сотрудниктер істейді. Или арнайы дайындалған адамдар істеп кетті да оны. Мемлекет тарапынан просто отвлекающий маневр болды ма деп ойлап қоямын мен өз басым. Лично бұл менің ойым. Ертең қазақты Ресейге қосайын деп отыр. Сол үшін енді сонда әрбір заңды қабылдау үшін, өз пайдаларының шаруасын шешу үшін қазақтың балаларын құрбандыққа шала береді ма?